Assalamu alaikum ardaqt ağayın nazarlarınızda aşığın айтайық хабары сіздермен бірге Ермек Келберген. Бүгінгі біздің тақырыбымыз осы жыл басында Егемен Қазақстан газетінде жарияланған мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сұхбатына қатысты болады. Бұл сұхбатты талқылау үшін біз студиямызға Ақмола облыстық қоғамдық кеңесінің төрағасы Ермек Бекенұлы Нұғманды шақырып отырмыз. Ермек Бекенұлы, қош келіпсіз. Ассаламу алейкум. Енді жаңағы сұхбат төңірегінде biz bilemiz yakında osı qoğamdıq kenges müşeleri talqılap ötkizdi. Jalpı qoğamdıq kengesting müşelerinin oy pikir qanday? Mana endi jaňa jyl da erekşeligi bir elimizdiň prezidenti Qasym-Jomart Kemelulu Tokaýewdiň ülken awkymdy jaňa Qazaqstan egemen Qazaqstanga bergen жаңағы мақаласына шықты. Соны танысып, көптеген көкейдегі қойып жүрген сұрақтарға жауап алғандай халқымыз. Оның ішінде біздің де қоғамдық кеңес осы мақаланы талқылады. Өйткені қоғамдық кеңес азаматтық қоғамның үлкен бір бөлігі. Азаматтық қоғам дегеніміз бұл жаңағы билік пенен халықтың арасындағы алтын көпір. Сол қоғамдық кеңестің мүшелері әркім өзін толғандырған жаңағы сұрақтарға жауап тапқан, оның ішінде қандай мәселелер қозғалған сол жөнінде мысалға қазақ тілі мен мәдениеті бірлестігінің қоғамдық бірлестігінің басшысы Қойшин өзінің пікірін білдірді. Жаңағы тарихқа қатынасты еліміздің ұлы тұлғаларының аталғанын, жаңағы Қаныш Сәтбаевтың, Сағадат Мұқанбетовтің, Рахымжан Қошқарбаевтың одан қалды қазақ тарихының тамыры тереңде жатқандығын, мынау жошы ұлысының 800 жылдығы болатын осы алдымыздағы жылда ол жошы ұлысының біздің тарихымызбен тікелей байланысы бар екенін, қазақ тарихының көп томдығы аяқталуға жақын қалғанын, оған сол 200-ден артық өзіміздің ғалымдар жұмыс жасап жатқан көрінеді. Одан қалды шетелден 60-ға жуық ғалымды жаңағы шақырып, олар да сол еңбек етіп жатқан көрінеді. Соның бәрін президент өзінің жаңағы сұхбатында айтып кетті. Сол жөнінде айтылды. Одан қалды жаңағы қоғамда мынау беле салған жаңағы тәртіп жөнінде, құқықтық сауаттылық жөнінде, сол жөніндегі мынау біздің құқықтық комиссиямыз бар, Сәуле Ғазизқызы Құсайынова басқаратын. Ол жөнінде сол еліміздегі мынау жаңағы үлкен болып жатқан жаңағы саяси реформалар жөнінде, одан қалды жаңағы ашықтық жөнінде, адалдық алаңы деген бар, сол мынау халықтың үніне құлақ асатын мемлекет деп айтып жатырмыз. Сол жөнінде үлкен үлкен жаңағы ойларын ортаға салды. Мынау Бақыт Смағұл бауырымыз белгілі қоғам қайраткері, мынау ел бірлігі қоғамдық бірлестігінің басшысы мынау қаңтар уақиғаларына президенттің тоқталып кеткенін айтты. Оған сол жаңа үлкен жаңа сараптама жасалып, оның жаңа болашақта қайталанбауын, қандай жағдайлар оған алып келген елімізді тәуелсіздігіне қауіп қатер төнгенін, соның бәрін президентіміз ашық айтты. Сол жөнінде әңгіме болды. Жалпы жақсы ойлаймын талқылау болды деп. Жаңа сөзіңізді тарихтан бастадыңыз ғой. Тағы бір осы сұхбатта айтылған ғой. Бұл енді тарихымызды білуіміз керек, қастерлеуіміз керек, құрметтеуіміз керек десе де, қазіргі жағдайымызға, болашағымызға көбірек мән беруіміз керек деді. Қай бағытта даму керек деп ойлайсыз? Неге мән көңіл бөлу керекпіз қазіргі уақытта? Енді президент жаңағы жалпыла айтып келіп сұрақтарды айтқанда, енді иә, еліміздің тарихты білуіміз керек, тарихты оқуымыз керек, зерделеуіміз керек, бірақ та өмір бойы артқа қарап өмір сүруге болмайды. Ой, керек кешегі аталарымыз керемет еді, батыр еді, би еді, сондай еді деп ылғи артқа қарап бұрынғымен мақтан етіп болашаққа қарау керек екенін айтты. Болашақта енді жаңағы алдыңғы қатар ерлерден қалмау үшін біз сапалы ұлт болуымыз керек. Сапалы жаңағы неге экономикамыз болу керек, алға дамыған. Ол үшін ұлт өзі жаңа сатыға көтерілу керек.
ұлттың жақсы қасиеттері мынау енді білімпаздық, ғылымға құштарлық, қарапайымдылық, мейірімділік бәрін атап өтті ғой. Барлық осы бүкіл жақсы адамзаттың бойында қасиеттердің бәрін айтып келіп, соған біз ұмтылуымыз керек. Мынау ел жаңа үлкен технологияларды қолданып атыр, дүниежүзінің алда дамыған мемлекеттер алға кетті. Біздің де сол жастарымыз бүгінгі күні шетелдерге барып оқып, сол жаңа технологияларды, жаңа ғылымдарды игеріп атыр. Сол болашақ жастарда, соған енді айта келе, еліміздің болашағы сенімді болу үшін, еліміздің болашағы ертең жарқын болу үшін сол білімге ұмтылу керек, ғылымға ұмтылу керек екен баса айтты. Жаңа технологияларды елімізде енді осы жуық арада биылғы жыл ерекше жыл екенін атап өтті. Өйткені алдағы дамуымыздың 5 жылдығының негізін қалайтын жыл екенін айтып кетті. Сондықтан сол алдағы болашағымызға сенімді қарау үшін сол біз білімге, жалпы жаңа технологияларға ұмтылуымыз керек. Одан қалды жаңа айтып кеткені, президентіміздің баса айтқаны, бізге сеніп отыр, ұлтына сеніп отыр еліміз, халқына сеніп отыр. Айттық, мен халықтың бүгінгі күнгі жаңағы жасалған саяси реформалардың аясында, енді саяси реформалар 2019 жылы билікке келгеннен кейін саяси реформадан бастағанын білеміз. Оны өзі де басып айтты. Сол саяси реформалардың аяқталып келе жатқанын айтты. Конституциялық соттың құрылғанын, конституциямызға, ата заңымызға үлкен-үлкен өзгерістер енгізілгенін, демократияландыру мынау жалпы қоғамның демократияландыруына негіз салынғанын бәрін айтып өтіп, соның халықтың мынау құқықтық жаңағы сауаттылығына және оның саяси белсенділігіне сенетін айтты. Сондықтан біз соны ойлаймын, ақтауымыз керек. Енді ел болып сол үлкен президент айтып отқан жаңағы міндеттерді алға қойған орындалатын болса, көптеген алда жақсы нәтижелер күтіп тұр деп ойлаймын. Осы ретте саяси реформалар жөнінде бұл қоғамды, демократияны дамытуда, жалпы халықтың өз мәселелерін ашық айтуға қатысты, сөз бостандығына қатысты, батыс елдерінің Қазақстанға деген көзқарасына қатысты ой-пікірлер айтылды. Осы ретте өзіңіз төрағалық етіп отырған қоғамдық кеңестердің рөлі осындай бір жауапкершілікті алып жүріп келе жатыр деп айта аламыз ба? Бір институт ретінде қалыптасып, яғни халықтың, тұрғындардың мәселелерін қарау жөнінде, билікке жеткізу, атқарушы билікке жеткізуге, яғни мысалға көшеге шығып, жағы митинг жасау міндет емес шығар. Конструктивті түрде кеңселерде, әкімдіктерде де осындай мәселелерді шешуге болады ғой халықтың, тұрғындардың айтып жүрген. Әрине, жаңа сөзің басында айттым ғой, мынау енді қоғамдық кеңес дегеніміз бұл азаматтық қоғамның үлкен басты бөлігінің бірі. Бұл азаматтық қоғам жаңағы қоғам менен мынау биліктің арасындағы алтын көпір. Оған сол азаматтық қоғамға жаңа үкіметтік емес ұйымдар, партиялар, кәсіподақтар кіреді. Солдың ішінде мынау қоғамдық кеңестер 2016 жылы құрылды. Біз сол үшінші құрамымыз сайланған азаматтық мынау ненің енді қоғамдық кеңес сайланады. Халық сайлады. Енді қоғамдық кеңес жөнінде арнайы заң бар. Қоғамдық кеңестер әрбір ауданда құрылған, әрбір облыстық қоғамдық кеңестер бар. Қоғамдық кеңес сол халықтың мұң мұқтажын, халықтың жаңағы мүддесін қорғау үшін құрылған. Барлық, мысалы айта кетейін, барлық жаңағы облыстық әкімдіктің, облыстық мәслихаттың қабылдап атқан қаулылар менен шешімдері ең бірінші бізге келеді. Егер сол жерде халықтың мүддесіне сай келмейтін дүние болса, онда біз оны келіспейміз деп қайтарамыз. Біз оны сараптаймыз, жаңағы қоғамдық кеңестің ішінде үлкен-үлкен беделді заңгерлер бар, тәжірибесі мол, оның ішінде журналистер бар, беделді үлкен-үлкен. Жалпы мынау қоғамның беделді мүшелері бар, солар отырып жаңағы әрбір келген құқықтық нормативтік актіні қараймыз. Егер ол
da жаңа халықтың мүддесіне сай келмейтін дүние болатын болса, онда біз өзіміздің пікірімізді жазып, оны қайтаруға толығымен құқығымыз бар. Одан қалды жаңа қоғамдық кеңеске жаңа басқармалардың, басқа да үкіметтік ұйымдардың басшыларын тыңдаймыз шақырып. Одан қалды мынау жаңағы өзекті мәселелерге мониторинг жүргіземіз. Мысалға жылуға дайындық кезінде сол жылу мәселесін қарадық. Былтырғы жылы, алдыңғы жылы қарап, одан қалды мынау Степногорск больницасы жөнінде, аурухана жөнінде үлкен мәселе болды. Аурухана жабылудың азақ алдында тұрды, соны бізге жаңағы ұжымы шыққаннан кейін соны өзіміздің қоғамдық кеңесте қарап, қоғамдық кеңесте қарап, одан кейін сол Степногорск қаласына барып, сол жерде Степногорск қаласының қоғамдық кеңесімен бірлесіп, үлкен қоғамдық тыңдау өткізіп, сол жерде облыстық жаңағы денсаулық сақтау басқармасының басшылары бар. Облыстық көпбейінді мынау аурухананың басшысы біздің қоғамдық кеңестің мүшесі Нұрлан Қайырлы жарып бірге барды, сол жерде үлкен талдау жасап, соның нәтижесінде жол картасы жасалды, 12 неден тұратын. Соның бәрін жасағаннан кейін бүгінгін енді аурухана жұмыс істеп атыр. Мынау көптеген жұмыстар жолға қойылды, жаңадан жарақаттанып атыр. Одан қалды мынау енді өңірлік больницалар, ненің ауруханалардың қатарына кіріп атыр. Ол дегенің жаңадан қаржыландыру болады деген мәселе, жаңадан жаңа жарақаттандыру барлығы нелерменен жабдықтармен деген дүние, соның бәрі орындалып жатқан сияқты. Сондай өзекті мәселелерді қарайды. Одан қалды енді бүгінгі селолық округ, ауылдық округтарда өзінің қоғамдық бірлестіктері бар. Олардың да құқығы мынау біздің қоғамдық кеңестермен бірдей. Бірақ соны әлі көбі әлі жетпей жатыр ма, білмей ма, ондай көп белсенділік танытып жатқан жоқ. Сондықтан мен өзім ұсыныс жасағам. Мынау қазір біздегі әлгі мынау президенттік академияның филиалы бар ғой, сонда жинап соларды қоғамдық жаңағы мемлекеттік басқару академиясы, басқару академиясының соның аясында оқытсақ деп. Соларға оқытсақ, солардың өздерінің құқықтарын, заңның қандай ерекшеліктері бар екенін соның барын айтып жеткізсек деген ұсыныс жасағым, оны сол қолға аламыз ба деген ойымыз бар, Алла жетсін. Жаңа мемлекеттік басқару академиясына қатысты ойдан ой туындайды ғой, жаңа бұл сұхбатта да айтылған мәселе. Енді өзіңіз талай жыл мемлекеттік қызметте болдыңыз, бірінші аудан басқардыңыз. Сұхбатта әдемі ой келтіріледі, но мемлекеттік қызметке жастардың келуі. Әрине тәжірибесі мол, жаңағы аға буын өкілдерінен олардың тәжірибесі және жастардың жаңағы жаңа идеяларын ұштастырып жасау керек дейді. Енді барлығына көңіліне тимесін, бірақ шында да бұрынғы сарынмен жұмыс істеп қалған адамдар бар ғой мемлекеттік қызметте. Бір сарынмен, сол бір шаблонмен дейміз ғой жұмыс істеп. Жаңа жастардың келуі қаншалықты бұл мемлекеттік қызметті, мемлекеттік аппаратты жетілдіреді деп ойлайсыз? Мынау соңғы биыл, өткен жылы мемлекеттік президенттік жастар кадров резерві құрылды. Енді өкінішке орай менде бар ақпарат бойынша Ақмола облысынан бірде бір адам өтпепті бұл кадрлық резервке. Десе де осының барлығы мемлекеттік аппаратқа, мемлекеттік қызметке белді жастардың келуіне қаншалықты септігін тигізеді деп ойлайсыз? Бұл енді өте орынды сұрақ, өйткені мынау жаңа деңгейде жұмыс істеу үшін, жаңа неге жүйеге ауысу үшін әрине жастар келу керек. Көптеген жаңа айттық қой, мынау сандық технологияларды игеріп жатырмыз, жалпы басқару жүйесі өзгеріп жатыр. Мынау 17-ші жыл ма 18-ші жыл қабылданған екен жобалық офис деген үлкен бағдарлама, мынау жалпы басқару жүйесі өзгеру керек. Соған енді қоғам белсенділері бар. Осы неге толығымен игерілмей жатыр, неге болмай жатыр, осыны игеру керек. Соған енді жастар келу керек, өйткені соның бәрі сандық технологияларға байланысты, цифровизация байланысты толығымен жаңағы немен. Бұрынғыдай әлгі қағаз бастылық, бір контордан бір конторға жүру деген жоқ. Бәрі түгел енді бәрі компьютермен байланысты ғой, барлығы интернет жұмыс істеп тұр. Сол анау жобалық офис деген нені соны қолға алып,
Erman kara iğeri usul beni basta alıp gitti. Cenga buna jayli mektep deyken bir, komfortlu yeah. mektepte de batır. Sonun salı usul cöndü, misalga birinci bol, sol cenga jobalı ofis boyunca jumus te batır. Sol, misalga beni bir joba var, sonu iskastırı uçun, bağırlık soğan katnastı deyken bas karmalardın bari bir nede oturat, bir jüyedü. Оған барып келу жоқ. Міне осыны қабылдадық. Не керек? Жер керек пе? Одан кейін жабдық керек пе? Одан кейін жаңағы сол сразу сол жерде жаңа қадырлы мәселесі бәрі біріне бірі жүрмейді. Бәрі түгел бірегейлі шешіліп отыр. Осының бәріне көшу үшін енді әрине оған уақыт та керек шығар, бірақ соған енді ең бастысы сол жастарды тарту керек. Өйткені олардың жаңа білімдері соған сай. Оны тәжірибе деген келеді уақытында, жұмыс істемегеннен кейін тәжірибе қайдан келеді? Біз айтамыз, ой тәжірибесі жоқ екен, олай бұл. Көптеген жастар бар, өйткені көбі қазір отырып қалады. Енді қызмет істегеннен кейін, қызмет өскені абзал қызметтің. Әрине сол үшін жастарға жаңа кадрлық резерв жасап, президенттің айтып отқан өте жақсы дүние, жастарды өсіріп, соларды билікке әкелу керек. Отырып қалғаннан да енді жаңа айтып отсың ғой өзіміз енді 16 жыл әкім болдық 47 жасымда әкім болдым мен ойлаймын оның ішінде 8 жыл резервте тұрып айтылайын сондықтан әрине ол тұра бергенде не жоқ көбінде адамның әбден несі өшіп қалады көптеген ойда сондықтан қазір жастар бар жалындап тұрған көптеген аудан әкімдерінің орынбасарлары бар мықты мықты міне ертең әкім болуға дайын соларды көріп соларды өсірсе деген әрине елдің азаматтары бар мықты мықты қазір мынау басқармаларда бар мықты мықты жігіттер қандай сауатты білімдері сай міне біздің облыстық басқарманың басшысы экономиканың қазір солтүстік қазақстан облысының әкімінің орынбасары болып кетті қанат түзелбаев міне өзіміздің көз алдымызда өскен азамат кеше жақсы ауданда бірге қызмет істедік әрине сондай азаматтар жеткілікті облыста солар өссе әрине ертең елдің жағдайы да басқаша болады экономикамыз да түзеледі, тұрмыс жағдайымыз да түзеледі, сондықтан жастардың келгені дұрыс билікке. Енді жаңа экономика туралы айтып қалдыңыз ғой, экономикамызды біздің 2029 жылға дейін екі еселеу міндеті қойылды. Бұл Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың өзі алдымызға үкіметтің алдына қойған межесі. Әрине оңай шаруа емес. Үкімет, жергілікті атқарушы органдар, инвестиция тарту мәселесімен, экономиканы жалпы дамыту бағытында қандай дүниелерге көңіл бөлу керек деп ойлайсыз? Енді президентіміздің былтырғы жылы жолдауы экономикалық мәселелерге толығыменен арналған болатын. Оны білесіздер, экономиканы дамыту, жаңа инвестициялар тарту, жаңа заводтар ашу, мынадағы моноқалалар деген бар соларды жаңағы дамыту одан қалды геология саласын дамыту жаңа кен орындарын ашу соның бәрі түгел айтылды енді қазіргі басты мәселе инвестиция тарту инвестиция тартып инвестициялар әкеліп жаңадан кәсіпорындар ашу оның барлығына бізде негізі қазақстанда жағдай бар мысалға бұрын кәсіпорындар болған үлкен үлкен одан қалды бізде шикізат жеткілікті шикізат жеткілікті одан қалды мынау ауыл шаруашылығын дамытуға мынау оның прон деген бір несі бар азық түлік жөніндегі бөлім сол айтқан екен үшінші мыңжылдықта дүниежүзін қазақстан асырайды деп қазақстанның соған жағдайы барлық жеткілікті жер деген мысалы мал шаруашылығын дамытуға да жаңағы егін шаруашылығын дамытуға да бүгінгі күні сол жаңа технологияларды енгізіп органикалық жаңағы өнімдер өндіріп сапасы жоғары дүниежүзілік жаңағы талапқа сай мал шаруашылығын жаңағы дамыту мал шаруашылығы тұралап қалды қандай ғана жақсы бағдарламалар қабылданды солар аяғына дейін жеткізілмеді бізде бір жаман ауыр бар министр ауысқан сайын жаңадан бағдарлама қабылданады да бұрынғы министрдің бағдарламасы жабылып қалады әйтпесе сыбаға деген қандай тамаша бағдарлама болды соның кезінде малдың саны көбейді малдың жаңағы асыл тұқымды малдар әкелінді малдың тұқымы жаңағы асылдандырылды үлкен жұмыс істелді ал бірақ енді сол аяғына жетпей қалып қойды да қазір қайтадан сол бұрынғы ескі қалыпқа келіп жатыр малдың саны өспей жатыр малдың саны өспей жатыр өйткені
жаңа кредиттеу мәселесі дұрыс емес. Я малға 1,5 жылға 5 жылға кредит береді, оны 1 жыл жаңа каникул береді. Ай, ол 9 ай бұзау іште жүреді. Сонымен сенің 1,5 жылың 9 ай өтіп кетті. Ол бұзау туады. Ол бұзау продукция болғанша тағы да аз дегенде 1,5 жыл уақыт керек. Сонда сенің тайша бұқа болғанша дейсің. Тайша бұқа болған. Сонда сенің жаңа каникулың өтіп кетті. Ол жаңаны төлеу керек. Сонда не мынау сыйырды тапсыру керек, не жаңа туған төлді тапсыру керек. Ешқандай пайда алмайды. Сондықтан оны талай айттым да, жазып та жүрміз. Менің өз қарасым, ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығына берген кредитті ең аз дегенде 10 жылға беру керек те, оның каникулын бері қойғанда 5 жыл беру керек. Сонда екі өнім алады да, шегі майланады, кредитін де жабады, малдың саны да көбейеді. Әйтпесе мен осы ауыл шаруашылығы басқармасын басқардым Ақмола облысының 2004-ші сонда 495 мың бас мал бар екен. Ал енді бүгінгі күні малдың басы 500 мыңнан асар аспасты. Ай сонда 20 жылдың ішінде неге мал өспей жатыр дегендей сұрақ туындайды ғой енді ауыл шаруашылығына. Сондықтан әрине егер де осының бәрін қолға алатын болса жайылым мәселесі басқа мәселелер көп. Еліміздің экономикасының дамуына барлық жағдай бар. Жастар бар, кадрлар дайындап жатырмыз. Енді кен орындар айттым ғой жаңағы бар. Заводтар бар, бұрынғы кадрлар бар, ең бастысы әлі де болса. Сондықтан сол жаңа технологиялар келу керек, технологиялар. Тек соны сауатты ұйымдастыру керек дейсіз ғой? Ұйымдастыру керек, иә, үкіметтің сауаты. Жақсы, Ермек Бекенұлы, сізге уақытыңызды бөліп, бүгін бізге келіп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Рахмет. Ал құрметті телекөрермендер, мен сіздермен қоштасамын, аман сау болыңыздар.